Алғабаста болған қайғылы оқиға бүгін үкіметте талқыланды. Билік не деп жатыр? Оқиғаның себептері мен жай-жапсары туралы толығырақ айтып берейін. Оқиға Түркістан облысындағы Алғабас ауылында болған. 18 қарашада таңғы 5:36-да екі қабатты жекеменшік үйден өрт шығып, үй толықтай жанып кеткен. 7:22-де өрт сөндірілгенімен 12 адам қаза тапты, оның 9-ы бала, тағы 3 адам тірі қалды, бірақ ауыр халде ауруханада жатыр. Қаза тапқан балалардың жасы 1 жастан 16 жасқа дейін екені хабарланды. Оның 5-еуі бір отбасынан, ал қалған екінші отбасында 2018 жылғы қыз бала аман қалған. Ал бүгін үкімет отырысында премьер-министр Олжас Бектенов оқиғаға байланысты жақындарына көңіл айтып, президент тапсырмасы бойынша арнайы үкіметтік комиссия құрылған жариялады. Ал вице-премьер Қанат Бозымбаевтың айтуынша, қазір оқиға орнында тергеу жүріп жатыр. Алдын ала деректер бойынша қылмыстың ізі байқалмаған. Тергеу өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу бабымен жүріп жатыр. Осылайша үкімет комиссиясы бірнеше нақты мынадай тапсырма берді: қаза тапқандарды жерлеуді ұйымдастыру және отбасыларына толық қолдау көрсету, өрттің нақты себебін анықтау және әсіресе әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар тұратын үйлер мен хостелдерде төтеншеліктердің профилактикалық рейдтерін өткізу. Сондай-ақ мұндай трагедия қайталанбау үшін үйлерге қажетті өрт қауіпсіздігі жабдықтарын орнату мәселесі қолға алынбақ. Тірі қалғандар туралы айта кетсек, 1986 жылғы ер адам үйінен өзі шыға алған, жағдайы ауыр, денесінің 12%-ын күйік шалған. Тағы екеуі 1991 жылғы және 2018 жылғы екі адам 30 және 11% күйікпен реанимацияда жатыр. Екеуі де қазіргі уақытта жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Өрт үйдің 360 шаршы метр аумағын шарпыған. 5 техника, 20 құтқарушы жұмылдырылғанымен адамдарды аман алып қалу мүмкін болмаған. Қазіргі уақытта төтенше қызметтер мен облыс әкімі басқаратын арнайы топ жұмыс істеп жатыр. Марқұмдардың отбасыларына медициналық, психологиялық және әлеуметтік көмек көрсетіліп жатыр. Мұндай оқиға жалпы алғанда Қазақстанда қыс мезгілі жақындағанда болатын тенденцияға айналған. Мысалы, Астананың түбінде болған 5 баланың өлімі, Шымкенттегі өрттер, сондай-ақ ауылдық жерлердегі түрлі апаттар. Әр жолы тексерістер күшейеді, бірақ уақыт өте келе қайта сол қалпына түседі. Ал көп балалы, әлеуметтік осал отбасылар тұратын үйлердің қауіпсіздігіне жеткілікті көңіл бөлінбеуі биліктің осы кезге дейінгі жүйелі проблемасы деуге болады.